тұлғаны кім екенін білесіздер ме? Бұл Кенесары ханның кегін қайтарған Тәнеке батыр. Жалпы Кенесары ханның қырғыз жеріне Жетісу арқылы өтуіне осы Тәнеке зор ықпал жасап қолдау көрсеткен. Кейіннен қырғыз манаптарын Ресей патшасына сатылып, Кенесарының басын Аягөз қапал арқылы омбыға жібергенін естіп, өзіне қарасты Матай, Садыр рулары мен арғы беттегі Қызай руларынан 2000 әскер жасақ шығарып, осы Кенесарыны ұстап берген, сатқан қырғыз манаптарының ауылын шапқан болатын. Яғни сол кезде Кенесарының кегін қайтарған ер Тәнеке батыр. Бұл туралы кейіннен Ермұхамбет Маханов өзінің әйгілі монографиясында да жазып қалдырған. Бұл Тәнеке батыр сонымен кім болды? Әйгілі Бөрібай батырдың ұрпағы, өзі сол кездегі болыс болған, ел басқарған, Кенесарыны ашық түрде қолдаған қазақтың батырларының бірі. Сол кездегі көп сұлтандар мен болыстар Кенесарын ашық қолдай алмай, патша үкіметінен шыға алмай жүрген кезде, Тәнеке секілді қазақтың батырлары Кенесарын